сәлеметсіздер достар, мен Жанасыр гимназиясының 9 сынып оқушысымын. Сіздерге өз жобамды көрсеткім келеді. Жобамның аты «Болашақтағы жүзетін қалалар». Мен ойымша бұл жобаның маңызы өте зор, өйткені болашақта ғаламдық жылудың әсерінен әлемдік мұхиттың деңгейі көтеріліп, көптеген жерлерді су басады. Құрлықтың жетіспеуінен адамдар су астында немесе су үстінде өмір сүреді. Су астында өмір сүргеннен гөрі су үстінде өмір сүрген ыңғайлырақ. Сондықтан қазірден бастап суда жүзетін қалалар жобасына қызығамын. Мен күкіртті қалай қолдануға ойландым. Мен суда жүзетін жеңіл кірпіш қалай жасау керегін көрсеткім келеді. Сері бетонымыз пайда болды. Ол өте жеңіл, жылды өткізбейтін, құрылыста кеңінен пайдалануға болатын сері бетон. Міне, Бурж Эль Араб отелі дайын. Біздің керамзитті күкіртіміз. Осы керамзитті күкірт арқылы жүзетін қала жасағымыз келеді. Осы керамзитті күкірт суда жүзеді. Осыған біз қаламызды қойсақ, ол әр түрлі жерлерге бара жүзе алады. Мысалға, Бурж Эль Араб отелі ол бір орында тұрады. Ал осы керамзитті күкіртке қойсақ, ол әр түрлі жерлерге бара алады. Okay.